Таразда карантинде отырған 6 жасар балаға полиция қызметкерлері ерекше тарту жасады. Үйде отырған кішкентай Димашты тәртіп сақшылары туған күнімен құттықтады. Димаш өз туған күнінде бала бақшадағы достармен кездесуді өтініп тәртіп сақшыларына хабарласқан. Балдырғанның бұл тілегін орындай алмаған полиция қызметкерлері оған тосын сый жасауды ұйғарыпты. Жалпы Димаштың полиция қызметкерлерімен достығы бір жыл бұрын басталған. Баланың анасы Фейсбуктегі парақшасында бүлдіршінің полиция сиренасынан қатты қорқатынын, тәртіп сақшыларын көрсе тығылып қалатынын жазған. Осыны ескерген полиция батальоны балабақшаға барып, қылмыскерлермен күресудің қыр-сырын айтып, балалардың тілін табуға тырысты. Тараздың тәртіп сақшылары тұрғындарды төтенше жағдайда үйде отыруға шақырып, ерекше видеороликте түсірді. Шахар орталығында үйде бол ескертпесін 80 қызметтік көліктің көмегімен жазған. Ал Нұрсултан қаласындағы Нұрәлем сферасының медиа қаспетінде медицина қызметкерлері рахмет сіздерге деген жазу пайда болды. Алдыңғы шепте жүрген жандарға алғыс айтқан мұндай акциялар жер-жерде қолдау тауып жатыр.